Олы дала өнегесі, әйел ана ұлттық құндылық. Сырым ауданында өткен әйелдер форумы осылай аталды. Тағылымды шарада ақ жаулықты ана қыз келіншектердің ұрпақ тәрбиесімен қоғамдағы рөлі сөз болды. Бүгінде әйелдер қауымы отбасы ұшақ қасынан бөлек қоғамдық қызметтерге белсенді араласуда. Сырым ауданының қыз-келіншектері де осы үдеден шығып ауданның дамуына айтарлықтай үлестерін қосып келеді. Форум барысында түрлі салада табысты еңбек етіп жүргендері өз тәжірибелерімен бөлісіп, ұрпақ бойына ұлттық құндылықтарды дарытуда әйел затының рөлі тақырыбында ой қозғады. Қыз-келіншектеріміз, үйде тұрған аналарымыз бас қосып, жақсы бір кешті өткіздік. Осындай ел үшін әйелдің алатын орны, еліміздегі олардың қоғамдағы рөлі, атқаратын қызметін насихаттау жолында аянбай еңбек ете беріңіздер деп айтқымыз келеді. Шараға аудандағы әжелер ансамблі қоғамдық кеңес мүшелері қатысып, келер жылға жоспар түзді. Форумды өткізуге Сырым жауқарлары қоғамдық бірлестігі мұрындық болған. Биыл аталған ұйымның құрылғанына 5 жыл толады. Сырым жауқарлары қоғамдық бірлестігі де сондай мақсатпен құрылды. Осындай аруаналарымызды қолдау, қошемет көрсету, қай уақытта да солардың ойында жүрген үлкен сауалдарының шешімін табуға. Сондықтан осы Сырым жауқарларының бүгінгі күні оздырылған іс шаралары жоспарлы түрде 5 жыл ішінде ұшаң теңіз. Форум соңында ауданның әлеуметтік экономикалық дамуында өз қолтаңбасын қалдырған әйелдер қауымына арнайы грамоталар табысталды. Назерке Тоғжан, Дәурен Қажиахметов, Алтынбек Қабделов, Ақжайық арнасы.